Аккула ауданы облыстағы ауыл шаруашылығы жағынан дамыған елді мекендер қатарында. Мұнда ет, сүт өнімдерімен айналысатын 207 шаруа қожалығы бар. Шаруалардың барлығы дерлік мемлекеттік бағдарламаларға жиі қатысып тұрады. Былтырғы жылғы қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы бойынша 6 шаруа қожалық байқауға қатысқан. Әрқайсысы 3 миллионнан астам қаражат алып, мал басын арттырып отыр. Бұдан бөлек өз күшімен кәсібіден нәсіп тауып отырғандары да бар. Солардың бірі аудан орталығында орналасқан Жұмабек шаруа қожалығы. Аталмыш фермер кәсібін өзінің шағын ауласында бастапты. Ал 2019 жылы ауыл шетіне ғимарат салып, қамбарата төлін семіртуді қолға алған. Бүгінгі міне 50 жылға күтіп тұр. Бүгінгі өз шаруа қожалығында 204 бас әрі қарамал бар, 350 жылқысы бар. Енді бүгінгі шаруашылық дамып келетір. Былтырғы алдың жылдары техника алып, сол бүгінгі дамып келетір. Бұдан бөлек шаруашылықтың 2000 гектар жайылымдық жері, 200 гектардай шабындық жері бар. Қазіргі уақытта жем шөп қоры да жеткілікті. Сонымен қатар 6 адамды жұмыспен қамтып отыр. Аққұлыдағы ауыл шаруашылық саласын алға тартып тұрған кәсіп иелері қатарында. Себебі 2019 жылы ауданға 215 миллион инвестиция енгізген. Мемлекет тарапынан тек техника сатып алуға ғана субсидия алыпты. 2018 жылы трактор МТЗ 82 трактор сатып алды. Сол трактор стагометімен бірге соған субсидия алды. Содан кейін породный преобразование дейді, соған қатысады, содан субсидия алады. Абылай қалған бір кредитование іштеме алып қой. Шөбі шүйгін жайылымға ыңғайлы болғандықтан шаруашылықтардың көбі аудан орталығынан шалғай елді мекендерде орналасқан. Ең алғашқылардың бірі болып іргетасы қаланған шаруашылықтардың бірі Сыздықов қожалығы. Қазіргі таңда қазақтың ақбас сиырын өсірумен айналысады. Ірі қара санын 1000 басқа дейін жеткізуді жоспарлап отыр. Шаруа қожалығының бүгінгі күнгі 225 қарамалы бар, 300-ден астам жылқысы бар. Үлкен ғимарат салды, міне өздерің көріп тұрғандай. Жоспарда 1000 басқа жеткіземіз, әрі қарамалы сатып алу 1000 басқа жеткіземіз деп отыр. Бұл жерде 4 адам жұмыс жасайды. Барлық жағдайлар жасалған. Базаның айналасына бейне бақылау камералары орнатылып, қызметкерлер үшін тұрғылықты үйде салыныпты. Естеріңізге сала кетсек, Аққулы ауданы бұған дейінде кеңес үкіметі кезінде солтүстік меринос тұқымды ұсақ мал өсіруден үздік атанған еді. Зұлқарнай Ермұратұлы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат, Аққулы ауданынан.